Demek ki Ali Bay, Burkan Bayev alır sport mekanı bu açın. El aralık klastağı sport çeviri olgan Nursultan Melis olu gen olgan bol çalımı. Anın bek mağdayında turgan Bek Mamat Beyşen olu. Al olsa sport çevirisine talap kırılın bol bansın. 5 sarı sport kulunun dağı öpülü uşul jerde mi? Çoğun bizde Kırmaş. Bütüra jarın finalde kaytor balvanlarına emizlerinin мықты аракеттерін көрді. Айтор бұл мұшыл жарым финалдық қармаштар. Есіңіздер салутен алын бетмаңдайдағы таблоды промес көрсетілік алған төрттен бірді. Бұл жарым финал жеңген балғандар алтын байды үшін бүреші. Жена бір ұпай Бекмамат Пешеновқа берілген жерден Али Бай Бұрқамбековтың секунданты мұндай шешімдерге мақұлдағы емес. Жена албетте бұл жерден қараш керек деген шешімдер бар. Сөз түрді асыр спортшылар өзлерінің әрекетін көріп десек, Али Бай Бұрқамбеков жоқ деген азыр челленджді жөнеле қойдағы біз үшін темпте ұсылырға та қармашты. Ұлантауызден бәлкім азыр Али Бай Бұрқамбеков өзінің жеңішке жетеріне ішенгендер. Себебі дәл осындай ырғақта өткен жаңа азыр ұпай Али Бай Бұрқамбековтың пайдасындан жаңа сол жерден біз балуандардың деп қайрадан қармашын көреміз. Шындығында әле Бұрқамбеков челленджге уақыт қоротының керегі жоқ екенін ойлаған болшы жаңа өгер ұпай Бекмамат Бейшеновқа есеп 2-2 жаңа біз болсы қармашыланып көреміз. 3-2 Али Бай Бұрқамбеков албетте ұшыл атандасындағы қапталмен жүрген ұшыл жерде Бекмамат Бейшеновтың секунданты бұл шешімдері мақұл емес. Тағы біз челленджді қарап көрелік. Жиынтығын анан кейін шығарып қармашыланып алай. Демек мына абалдық қайталаудан дағы бір рет байқап көреміз. Ушул жерде Бекмамат Бейшенов мына көтеріп тұрып бұтты тоғыны қиылып тұрып аша шапқан. Егер де мына сол бұтты ескерту қатар бола тұрған болса, қанда бұл жерде Али Бай Бұрқамбеков ұпай тұра ле берілген болады. Ал егер де бұтты қарап отырған болса, қанда Бекмамат Бейшенбековқа 2 ұпай ұйғарылып есеп 2-2 болуы керек. Тағы қалыстарына жиынтығы шешімі даяр. Жаңа Бекмамат Бейшеновқа 2 ұпай ұйғарылған. 3-3 есеп байқап көреміз. Есептер теңелді. Жаңа жөн жерден бұл жерде азыр челленджге ырылтылған емес екен. Көрелі 2 балбанды тең финалға шығуға мүмкіншілік өте чоң. Ал жақта дағы бүлшті деген атандаш күтіп тұрады. Қармаштардың барлығын мөнет нұмырда жиынтықтан үсен Жәнібек ұлы жаңа менен қармашуға дүмен дәрі өтшеді. Албетте бір ғана секундант қалшы керек деген көрсетме берілді. Азыр бұл жерде жаңа мына азыр байқаймын бір ғана секундант қалды, қалғаны бар еріктілер деген дағы шешімді берді. Біз болса албетте бұл жерде күрешті ұлантып көреміз. Мына ушул жерде бір секундант қалсын деген мына секундант ен бүре қалды дағы. Біз албетте қармашты ұлантып көреміз. Айтор қанша дағы қармаштарды қайрадан қайталудан көреміз деген пикирге келди окшойт. Күтүп тура алчу айтор кантсе дагы чечимдерди.
дал ошол абал же бул эң алгачкы кармашууланат жана балбандар килем үстүндө ушул жерден 3-3 эсенде эсеп тең жана демиси мыкты болуп ватандашым жерден иликтеп Алибаевбекмамбейшеновдун азыр катаачылыгын дароо колдонду дагы 2 упайга ээ болот 5-3 эсебинде алдыга чыкты жана биз сөзсүз түрдө ошол жерден кармаштын жүрүшүн байкайлы жана азыр Алибай Бурканбековдун секунданты таза ыкма болду деген ойду колдоп жатат окшойт байкап туралы чечимдер кандай чыгат айтор экинчи жарым финалдык кармашына көпкө созуп атат кайталоодон улам карасаңыздар дагы мындай таза көтөрүп чабууга Бекмамат Бейшенов умтулган жана жыйынтыгында өзү таза түшкөндөй таасирлерди калтырат байкайлы айтор соңку чечимди эми калыстар тобу кабыл алат демек чечим туура кабыл алган деп дагы 1 упай азыр Бекмамат Бейшеновго ыйгарылат 5-4 ушул жерден эми биз кармаштарды улантып көрөбүз убакыт болсо мына тең жарымынан көбү бар андыктан ар бири умтулулары керек ар бири чоң бир өздөрдү сактайбы Алибай Бурканбеков жана Бекмамат Бейшеновдор эко теңгилин жерден болушунча жулкуп үзүп көтөрүүгө чоң кызыктар азыр 1 упай кайрадан Бекмамат Бейшеновго эсеп 5-5 теңелди ушул жерде Алибай Бурканбеков эми алдагы чамдоосу керек айтор кантсе дагы кармаштардын өзгөчө бир учурларына дагы келип жеттик кантсе дагы байкап көрөбүз Алибай Бурканбеков менен Бекмамат Бейшеновдордун кармашы жана бул жарым финалдык кармаштар эсиңиздерге салып өтөлү Алибай Бурканов кетеби артка жок каршылашын тескерисинче жерге басты жана азыр 1 упай Буркановго жана мына оң бут менен тизелеп калганына байланыштуу Алибай Бурканбековго 6-5 45 секундалык убакыт бар жана эмне менен бул кармашы коштолот байкайлы ар бири чоң колдоону дагы көрсөтүүдө айтор 6-6 дагы ушул жерден Алибай Бурканбековдон Бекмамат Бейшенов упай алууга жетишти өтө курч кармаш болууда жана байкайлы убакыт жүрөт балбандардын эко тең эми гана ашыкпайт жана бул жарым финалдык кармашта мына кызуу колдоону дагы
Verso Tudo. Әлібай Бұрқанбек мен Әмбек Мұладбекшановтар немесе Әмбек Мағолданов, Әлібай Бұрқанбеков, Жанов, Мұладбекшанов, Бали, ақырына таза атандашын жерден үзді дағы көтіріп, чауып тұрып, финалға чыға тайтарға 5-6-70 кг шалмақ шерінде ең финалда күрішірінді. Анықтау алды қал Бекмамат Бешенов мен Үсен Жәнібек ұлы. Жана дау шол финалда біз керемет қармашылығы өздіп ішенге өзгелерді. Жана мұна қараңыздаршы, екі балуан бір-бірін жерден өзгі олған әрекеті. Соңында Бекмамат Бешенов белді олды да қатандашын тақ көтіріп тұрып, таза шауып тұрып, кейінке финалдық басқышқа шықты. Минут 5, я что-то...